Бүгін Қазақстан, Әзербайжан, Ресей, Түркменстан мен Иран президенттері Астраханьда бас қосты. Мұнда Каспий теңізі жағалауы елдері басшыларының 4-ші саммиті өтті. Каспий бойынша серіктес 5 елдің президенттері экономикалық ынтымақтастықты дамыту, қауіпсіздік, экология саласында бастысы Каспийдің құқықтық мәртебесі төңірегінде егжей-тегжейлі терең сұхбат құрды. Тақырыпты тілшіміз Мұхтар Ыбырайым тарқатады. Астрахань саммиті. Каспий жағалауы елдері көшбасшыларының 4-ші бас қосуы. Каспий бестігі 5 жақты ынтымақтастықтың негізгі бағыттарын талқылауға жиналды. Бакуде болған 3-ші саммиттен бері 4 жылдай уақыт өтті. Демек айтылар, тіпті шешілуі тиіс мәселелер баршылық болып тұр. Серіктес 5 мемлекеттің көшбасшылары әуелі шағын құрамда тілдесті. Кездесу жабық есік жағдайында өтті. Дегенмен күн тәртібі белгілі. Каспийлік бестіктің ынтымағы, экономикалық серіктестік, теңізді бірлесіп басқару мәселелері. Бұл жайттар кеңейтілген құрамда да кеңінен айтылды. Ресей тарапы Каспий маңы елдеріне энергетикалық ықпалдастықты нығайтуға шақырып отыр. Каспий мұнай және газ қоры жағынан Парсы шығанағынан кейін 2-ші орында. Важным направлением взаимодействия является энергетика. Энергетика ықпалдастықтың басым бағыты саналады. Каспий маңы елдері мұнай және газ өндіруде алдыңғы қатарда. Сондықтан біз әлемдік көмірсутек нарығында, оның ішінде баға белгілеуде, жаһандық және өңірлік энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде өз әрекеттерімізді тығыз үйлестіре аламыз. Каспийлік бестіктің экономикалық ықпалдастығын арттыру үшін Қазақстанның да ұсыныстары аз емес. Нұрсұлтан Назарбаев сауда-саттықты көтеру үшін Каспий еркін сауда аймағын құруға шақырды. Есесіне ашық теңізге шығуға мүмкіндіктер қарастырылуы тиіс. Важным достижением сегодняшнего саммита считаю согласование принципа о свободном доступе из Каспийского моря к другим морям, мировому океану, обратно на основе общепризнанных норм принципов международного права. Мы создаем все необходимые условия для превращения территории страны в крупнейший евразийский деловой транзитный хаб. С учетом открывающих маршрутов через Казахстан, мы предлагаем использовать их как транзитные мосты для доставки товаров из прикаспийских государств на рынки других стран, прежде всего Китая и до Тихого океана. В этих целях правительства наших стран могут рассмотреть возможность заключения межправительственного соглашения. На наш взгляд, это принесет взаимную выгоду всем сторонам. Каспий теңізінің мәртебесін белгілеп, оның байлығын игеруде тараптар біраз жылдар бойы ортақ мәмілеге келе алмай жүргені жасырын емес. Ұстанымдар мен ұсыныстар әрқилы. Мәселен, Тегеран теңізді теңдей бөлуге шақырып отыр. Айтуынша, 5 мемлекетке 20%-тен тиесілі болу керек. Не болмаса, теңіздің байлығын теңдей игеруге ниетті. Бірақ бұл ұсынысты қолдап отырғандар шамалы. Қалған 4 мемлекетте теңіз құқығы бойынша Біріккен Ұлттар Ұйымының 1982 жылғы конвенциясын ұстанады. Ал Иранның методикасы басқа. Біз ұзақ мерзімді мүдделерге көңіл бөлуіміз керек. Құқықтық тәртіп халықаралық құқық қағидаларына сәйкес болуы тиіс. Қару-жарақ қолданудан тартынып, шетелдік қарулы күштердің Каспийге келуіне жол бермеуіміз керек. Каспийдің биологиялық байлықтарын сақтап қалу жайын 5 президент қатар айтты. Бекіре байлықтары бойынша әлемдік қордың 90% осы теңізге тиесілі. Сондықтан тараптар теңіздің су биологиялық ресурстарын сақтау мен тиімді пайдалану жөнінде келісім қабылдады. Сондай-ақ гидрометеорология мен төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша ынтымақтастық жөнінде келісімдерге қол қойылды. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі де назардан тыс қалмады. Ол жөнінде конвенция қағидаттары әлі күнге дейін қызу пысықталып жатыр. Бакуде өткен саммиттен бері арнайы сарапшылар тобы біраз жұмыс атқарды. Бүгін президенттер саяси мәлімдеме қабылдады. Очень тяжелые переговоры, скажу вам. И я думаю, что сегодня по-настоящему был прорыв. В результате переговоров мы сблизили свои позиции по ключевым аспектам деятельности прибрежных стран Каспия, обсудили ряд региональных вопросов. Итоги Астраханского саммита, уверен, придаст совершенно новый импульс для того, чтобы идти к главному документу – Конвенции о правовом статусе Каспийского моря. Даже подписанные документы при вас и то, что решены вопросы безопасности, которые мы будем сами обеспечивать, не повлекая третьи страны, безопасности биологического ресурса Каспийского моря и мирно решать все вопросы добычи, переработки энергоресурсов, которые есть, и вокруг Каспийского моря создать кольцевые автомобильные железные дороги, через это выходить каспийским странам во все другие маршруты,
это тот неполный перечень того, что мы обсуждали. Бұл мәлімдеме Каспийдің құқықтық мәртебесі жөніндегі конвенцияға негіз болмақ. Сәтін салса, көптен күткен құжат Қазақстанда өтетін 5-ші саммитте қабылдануы әбден мүмкін. Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысы бойынша кезекті саммит 4 жылдан кейін емес, 2 жылдан кейін ұйымдастырылмақ. Мұхтар Ыбырайым, Батырбек Әділбеков, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, Астрахань.